распаковка. Мектепке біз қаншама заттар тапсырысқа бердік, иә, Пендозға? Иә, Зеритайдың күні алғашқы оқу күні болды. Мерекеңмен. Әкесіне рахмет. Бастайық. Қайсынан бастайсың? Мынадан? Мен білем мынау не екен. Может, ашпай қоямыз? Ал, давай. Мен көмектесетін болам, өйткені Зерешаға қолына пышақ ұстауға болмайды. Ал, Зереше мысалы басты кесіп берем. Арман қарай, сен өзің ашасың, жарай ма? Байқау керек. Иә, мен қазір. Ал, давай. Өзің аша ғой, Арман қарай. Ооо, не бұл? Келметті өндір ме? Жоқ, ол емес өйткені. Аха, шығара ғой. Мектепке сумка. Жоқ, бұл кімдікі? Жатайдыкі. Иә, жатайдыкі. Сен сіңіліне де тапсырыс бердің бе? Зереше ұмытып қалдың ба? Жоған бір ақ зат тапсырыс бердік өзі. Жол болғысы Ең екен. бірінші соңғын ашты. Қалай екен? Жақсы. Мына қараңыздар. Оған жақсы. Сапасы жаман емес сияқты, иә? Қалай сізге Иә. әкесі? Nasıl görüyoruz? Қараңыз. Енді былай. Жақсы қылға. Садикке бара. Қателеспесем, бар болғаны 1000 теңге тұрады. 1000 теңге несімен, жеткізуімен 1000 теңге. 1000 теңге жаман емес. Мен сумка Жаман келеді. Ал келесі, қайсысын ашайын? Мана. Мынаны ала ғой. Аха. Мына жерін кесе салайық болды. Аха, аша ғой. Не ол? Жаным. Риза өзі. Қандай әдемі. Сыртын көрсете ғой, Мынаны қара. Қараңыздар, вай, мына единорог. Керемет. Сапасы да күшті сияқты ғой, иә? Күшті. Иә. Вай. Қытайдың ауасы келіп саған қызым. Да салға болады екен. Міне біздің пена. Әдемі. Иә, енді келесі затты давай. Ана жинаны. Мына жасылды ма? Мен саған. Ой, мынау менің затым ғой. Зереше, сен тағы да көңіл түсетін болды. Мен де өзіме заттар тапсырыс бердім негізі. Нет. Аша ғой. Мынау менің пижамам еді. Өлшемін алдық, өйткені оларда барлығы маломерец дейді, яғни кіші размерде келеді дейді. Сердечкамен. Келесі мынау. Келесі мынаны ашайық па? Ой, бұны қараңыз. Ауыр ғой. Зереше, күтіш. Емін? Көріп күнде салмағы ғой. Ай. Мынаны бүйтіп аша ғой. Маған. Бұл келмеді деп айтқан бізге әлі. Уфты! Кітап болады ғой сауға. Кітапты бүйтіп қойатын, иә? Иә. Кітап қойғыш дейміз ба? Не дейміз? Кітап қойғыз. Бізде бұрын көк Мама берсін. М деген әріп сияқты болушы еді. Менде тіпті осындай болған да жоқ, шыны керек. Сенде болды ма? Болды. Менде мұндай болған жоқ. Қандай әдемі. Hello Kitty, иә? Иә, Мына қараңыздар. Менде де қылы болған десең, иә? Мен мектепке алам. Иә, мектепке тапсырыс бердік арнайы осындай міне. Ауыр салмағы, темір екен. Ауыр емес, ауыр емес. Иә, кәдімгі темір қалың екен, иә? Қандай ғой, нені ашамыз. Мынаны ашайық па? Ау, кәне. Почти ашып тұр екен. Ой, мынау не? Тіс щеткалары. Иә, Ұлжатай мен Зерешаға бірдей тіс щеткаларын тапсырыс бердім. Бірақ нелері әртүрлі қазір кейіпкерлері мына жеріндегі. Қазір көрсетеміз. Инструкциясы ғой, қалай қолдану керектігі. Міне мына қараңыздар, қандай әдемі. Мынау кім? Мынау Золушка, иә? Білмеймін. Мынау Золушка. Мынау Золушка ма? Мынау, Белл. Бір тісі Мен жан-жағынан. көрмей тұрмын ғой. Көрдіңіздер ма? Давай, фокус. Мына қараңыздар. Бір тісі жан-жағынан тазалауға болады. Мен оны бір құрбымнан көрдім.
сол үшін тапсырыс беріп көрейік деп шештік. Мама дауды. Иә, үлкен екен. Мына жерден ашылады екен. Мына жерден ашылады. Аха, аша ғой. Не екен? Бұл альбом. Альбом кішкене Куроми, иә, қараңыздар. Әдемі. Негізі әдемі, бірақ альбом кішкене майысып қалады екен. Енді оны білмеймін қалай оны алдын алу керектігін. Ойламадым ғой. Мүмкін сендер майыстыр болып келдіңдер пакеттің ішінде. Білмеймін, мұжыл қапты кішкене. Бірақ жаман емес, болады. Иә, сурет салуға болады. Сурет салуға болады, иә? Ештеңе етпейді ғой? Қолданасың ба? Иә. Куроми. Куроми. Аша ғой. Мен саған көмектесейін ба? Бұл тіл тазалайтын. Зереша, ана жылы мен саған алып едім ғой, тіліңді тазалау үшін деп. Мынау бар болғаны 100 теңге тұра ма? 200 теңге тұра ма сондай зат. Тіл тазалауға. Көбірек тапсырыс беретін шығар, мен көрейін дедім. Мама, мынаны асақ, мынаны. Ашайық, көрейік. Қане, әкел мен мынаны кесіп кістік. Бұл менікі десің, е? Жоқ, әкесіне ештеңе тапсырды. Не мынау, Зереша? Екен точилканың коробкасы. Қараңыздар, Куроми. Куроми ма? Жоқ. Куроми. Куроми ма? Мен танымайды екен. Мынаны қараңыздар. Мынаны коробканы асақ. Шыдай алмай бар жатыр Зереша. Барлығын ашқысы келіп. Екінші ташилка. Бұл әжеге. Әжеге. Аша ғой. Қараңыздар. Сіздердің де үйлеріңізде әже бар болса, мынандай нәрсе тапсырыс берсеңіздер болады. Мынау тіс протезін салуға, мынаны қараңыздар. Ішіне протез, мына жерге су құясыздар, мында протез саласыздар, бүйтіп. Қолымен ішіне бүйтіп қолын салып керек емес та суға. Күшті, иә? Сосын мынадай щетка жүреді екен, қараңыздар, протезді бүйтіп тазалауға. Осындай әжеге сыйлық таза әжеге бересің. Зерешадан, иә? Көзім. Зереша не деген күштісің сен? Менің чехолым. Тағы да менің сатым келді. Өткен рахмет. Өзіме. Зерешаны сылтаулатып, біраз затқа тапсырыс берді. Мен көрсетіп алайын, мына қараңыз. Қандай әдемі қазақи оюмен көрдіңіздер ме? Мама? Осындай чехол тапсырыс берсеңіздер болады. Күшті? Не бұл? Зерешкаға. Бұл, қазір мен сіздерге көрсетейін. Бұл непроливайкамда не болады ғой? Акварельмен сурет салуға ма? Акварельмен сурет салуға арналған. Не проливай краску. Бірақ мынау ыдысы білесіздер ғой, әдетте үлкен ыдыс жаңағы сөмкелеріне сыймайды, көп орын алады. Ал мынау қараңыздар, қандай кішкентай сөмкеге күшті сияды, сосын былай ашылады. Қазір көрсетіп жіберейін, көрсетейін, иә мен? Иә, акварельмен сурет салуға. Как бұл подход? Иә, бүйтіп жинап, қайтадан сөмкеге салып қоясың сосын. Мінекей, мынаны қараңыздар. Күшті ма? Бұл аяқ киім салатын ғой деймін. Аяқ киім салатын алған Зерешаға арнайы. Екінші сменный обувь дейді ғой. Ауыстыратын аяқ киімді арнайы салатын осындай сөмкелер болады екен. Соған тапсырыс берді. Мінекей. Көрсетемін. Мынандай. Аша ғой. Капсулка ғой. Иә. Мынандай. Күшті, иә? Сменный обувь. Күшті. Ыңғайлы екен. Негізі бұл кішірек болады деп ойладым, сөмкенің ішіне андай үлкен сумка ұстасақ, соның ішіне салатын еді. Сияды ғой аяқ. Бірақ жарайды, ештеңе етпейді. Әдемі екен. Ал келесі. Келесі. Сен қайшыңды көрмейді. Ой, біз негізі бұның барлығы бірінші қыркүйекке дейін келеді деп ойлағанбыз. Және Зерешаға осындай гольфикке тапсырыс берген болатынмын.
мен ойлағанмын бірінші қыркүйекте Зереша осындай гольф киеді деп. Мінекей. Бірақ өкінішке орай бірінші қыркүйек кеше болып кетті. Бүгін екінші қыркүйек Зереша мектепке барды. Әдемі екен мына қара Зереша. Я әдемі ғой. Сөз болсаңдар ше. Ештеңе ал заттарымыз азайып. Осы қайшы қойдым, е? Вау. Қайшы? Қайсы? Куроми ма? Я. Куроми қайшы Маған десе ғой. Мен куроми деген не екенін білмейді екен. Қызым Куроми деген не Зереша? Куроми? Мультиктарны көрдім Куроми. Мультфильмде сондай персонаж итке. Биби. Вау, мынаны қара, әкесі көрдің ба? Қандай керемет. Жабылады екен. Күшті. Жақсы қия ма? Кәне тексерсе. Иә. Қалай күшті қияды. Жақсы екен, өткір. Қауіпті ма жоққа білмеймін енді ол да. Жақсы екен. Мен сен ашады. Опа, аламын. Мен қашыма ручка тапсырыс берген көрдіңіздер ма? Мынау өшіргіш ручкалар ғой, иә? Мынау не нәрсе? Өшіргіш ғой сол. Просто жай өзін жіберген ба? Мен негізі бұндайды тапсырыс бермеген, или сыйлыққа салған ба? Сыйлыққа салған шығар. Ручканың өзінде де өшіргіштер тұрған. Иә. Мен де таңғалдым. Негізі неше данасы бар? Мынау не нәрсе? Ух ты, блокнот сыйлыққа салып жіберіпті. Зереша риза. Көрейік, жақсы жаза ма жоқ па? Қалай күшті жазады. Мінекей. Өшіруге болады. Қайсы өшіріп көріңізші? Иә, өшіріп көрейік. Иә, өшіреді маңғырамызды. Мама таққа да бар ма? Бар. Қайсына өшіргішті көріңізші? Өшірем екен. Қане көрейік. Көр. Сорасаң. Иә, өшіргіш екен мынау. Керемет. Біз бала кезіміз осындай болғанда ма? Айтпа, корректорымен қабат Корректордың түрі бар. Иә. Линейка Куроми. Әкел. Линейка Куроми шығыпты ғой. Линейка Куроми. Қараңыздар. Біз басында мынандай линейкалар көрдік, бүйтіп созылатын, неше болды. Сосын ойладық бірінші сыныпқа ондай немен пайдалану қиын болады шығар. Мынау неше сантиметрге дейін? 15 сантиметрге дейінгі линейка. Әдемі ба Зереша? Я әдемі. Ой, Зереша ашумен айтып отыр. Я әдемі. Бітті ма? Сол екен. Жаңа пост реклама. Может, маған бірдеңке керек десең? Іште көрсетемін. Да менікі. Қазір көрсетемін. Бұл. Он другой. Другой, Мынау андай беттен не жасайтын? Массаж істейтін. Осындай құрал. Мен неден көрдім. Кендалл Дженнер жасайды екен осындаймен. Енді әрине одан басқаша арнайы фирманы шығар. Бұлай жасау керек. Қателеспесем осылай жасау керек. Мына жерге бұлай. Немесе бұлай мен білмеймін нақтысын әлі көру керек. Неге күшті? Суық сондай күшті. Жарайды. Бітті ма осымен? Бәріне сәлем. Бізде тағы бір тапсырыстар келді. Осы видеоға қосып жүрейін деп шештім. Өйткені алдыңғы тапсырыстармен бірге келу керек еді, кешігіп қалдық кішкене. Қазір мен кішкене көмектесіп жүрейін. Вау, әдемі екен. Кішкене былай бір заттарды салып толықтырып қою керек, сонда формасы бәрі қалпына келеді. Бұлай әдемі сияқты. Кәне, ашайық. Іші қандай екен. Бір үлкен отсек бар. Мұнда кітаптарым барлығын салады. Мына жері де ашылады екен. Осындай мына жері. Сондай қалталары бар екі жағынан. Құтты болсын, Зереша, әдемі ба? Ұнады ма? Мектепке ұстайсың ба?
ауыстырып ұстаймыз. Біздің өзіміздің негізі рюкзагымыз бар. Тағы да бір қосымша портфель енді мінекей. Келесі біздің қорабымыз. Міне мынандай. Қазір мен пышақпен көмектесіп жүремін Зеришкаға ашып. Мінекей ашайық. О, бұл кітап қойғыш. Мінекей мынандай зат. Неше кітаптарды салып қоямыз. Столдың үстіне қоямыз. Сіздерге распаковка ұнады деген үміттеміз. Бұның барлығын біз Пинботудан тапсырыс бердік. Зериш, саған ұнады ма? Иә. Барлықтарыңызға рахмет, назарларыңызға, уақыт бөліп көргендеріңізге рахмет. Бізге лайк, подписка жасаңыздар. Мен бұндай сөз айтамын деп ойламадым. Комментарий қалдырыңыздар. Сабыңыздар.